Арма ардақтағайын 5-ші арна эфирінде шарайына ақпараттар қызметі. Студияда Дидар Қалқатай. Қарағанды мен облыс саумағында орын алған соңғы жаңалық айтулы ақпараттар туралы біздің тілшілер хабардар етпек. Жаңалықтар топтамасын біздің әлеуметтік желілерден де көре аласыздар. Біздің аккаунттарымызға жазылуды ұмытпаңыздар. Әскерден мүгедек болып оралды Саран тұрғыны әуелде әскери борышты өтеуге жарамсыз зұлымды әскерге алып кетіп, науқас қылып қойды деп әділдік іздеуде. 14 нысан қолданыста енді 78 ғимарат салынуы тиіс. Облысымыздың елді мекендерінде жаңа медициналық нысандар тұрғызылып жатыр. Эверестті бағындырып, естелікті де ұмытпады. Қарағандылық алғаш рет әлем шыңын бағындырды. Жаяу жүргінші жолында 12 жасар баланы қаққан жүргізуші 2 жылын колонияда өткізет. Әрі көлік басқару құқығынан айырыла Таманжолов көшесіндегі реттелмейтін жаяу жүргіншілер жолында 6-шы сынып оқушысына соққы жасалған жүргізушіге үкім шығарылды. Жол-көлік оқиғасы 6 ақпан күні таңғы сағат 7:47-де Аманжолов көшесіндегі жаяу жүргіншілер жолында орын алды. Мектепке қарай бет алған бала жолдың жартысынан өтіп, екінші жартысына аяқ басты. Осы кезде оны жол толғамайтын көлік қағып, бірнеше метрге дейін сүйреп апарды. Бала ауруханада клиникалық өлім жағдайына түсті. Дәрігерлер баланы құтқара алмады. 51 жастағы жүргізушінің айтуынша, ол қараңғы болғандықтан жаяу жүргіншілер өткелін байқамаған. Кейін жүргізуші 5 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін деп айтылды. Бұл қауіпті аумақта бұған дейін де жол көлік оқиғалары орын алған және адамдар шара қолдануды сұраған. Қазіргі уақытта өткел алынып тасталды. Сотталушы қылмыстық кодекстің абайсызда адамның өліміне әкеп соқтырған жол ережесін бұзу бабы бойынша кінәлі деп танылды. Және ең төменгі қауіпсіздік мекемесінде 2 жылға бас бостандығынан айыру түріндегі жаза тағайындалды. Сондай-ақ ол 5 жыл мерзімге көлік құралын басқару құқығынан айырылды. Әскерден мүгедек болып оралды Саран тұрғыны әскерге кеткен ұлының науқас болып келгеніне ашынып отыр. Тұмаудан емдеуден кейін жігіт 10 минут бойы клиникалық өлім жағдайына түсіп, денсаулығында дімкес болып қалған алайда ішкі істер министрлігі қызметкерлері сарбаздың денсаулығында еш кінәрат жоқ деп отыр. Андрей Рако 50% еңбекке қабілеттілігінен айырылып, мүгедектікке тап болды. Оның жүрегі, дімкәс жүрек соғысы күніне бірнеше рет, 2 секундқа тоқтайды, физикалық жұмыс істей алмайды. Есте сақтау қабілетінің төмендеуі, сөйлеуінде тежелу, басқа ағзаларында да сырқаттылық бар. Мұның бәрі оның әскерде болған кезінде клиникалық өлімінің салдары. Барлығы жедел респираторлы вирустық инфекциядан басталды. Сол кезде Көкшетау әскери бөлімінде 50-ге жуық сарбаз ауырған. Андрейдің дене қызуы жоғарылаған ауруханаға екінші рет барғанда ғана қабылдапты. Ауруханада тағы да инъекция жасалды. Ол 6 сағаттан кейін осы оспан қойды. Осыған байланысты препараттың артық дозалануы, құрысулар аузымнан көбік шығып, жүрек тоқтауы 10 минутқа созылды. Дәргерлер Андрейді құтқарып қалды, бірақ мидың ұзақ гипоксиясына байланысты ми мен ішкі ағзаларға зақым келді. Бірнеше ай бойы жас жігіт жүруді, сөйлеуді және тамақтануды қайта үйренді. Оның анасы мен қарағандылық дәргерлер қарады. Оған адвокаттың араласуынан кейін ғана комиссия тағайындалды. Сарбаздың отбасы денсаулығынан айырылу мен моральдық зиянның орнын толтыруды талап етіп, сотқа шағым түсірген, бірақ сот толық көлемде бас тартты. Компенсацию они не хотят выплачивать. Өтемақы олар төлегісі келмейді, өйткені олар оны жоқ деп санайды. Ал менің ұлым сол жерде клиникалық өлімнен аман қалды және бізде мұндай салдар бар. Олар оны есептемейді. Моральдық залалда төлегісі келмейді, өйткені іш жабылды. Кінәлілер табылмады. Дәрі-дәрмектерді сатып ал деп ешкім мәжбүрлемеді. Сіз өзіңіз сатып алдыңыз, өзіңіз қаладыңыз деп отыр. Андрей мүлдем әскерге бармауы тиіс еді. Оның көру қабілеті -5.5, майтабан және өкше сүйегінің артрозы бар. Саран әскери комитетінде ол жарамсыз деп танылды. Бірақ кейін құжаттарды облыстық әскери комиссиятқа апаруды сұрады және ол жерден үйге жібермей бірден әскерге алып кеткен. Ұлттық ұлан қызметкерлері камераға сұхбат беруден бас тартты. Олар тек жазбаша жауап берді. Қазақстан Республикасы ішкі істер министрлігі орталық өңірлік әскери тергеу басқармасы Андрей Ракудың ауруға шалдығу фактісі бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 304-ші бабының 1-ші бөлігінде көзделген қылмыстық құқық бұзушылық белгілері бойынша абайсызда адамдардың жаппай ауруға шалдығуын әкеп соққан санитарлық ережелерді немесе гигиеналық нормативтерді бұзу сотқа дейінгі тергеп тексеруді бастады. Сот медициналық сараптаманың 2023 жылғы нөмірі 21-88 қорытындысы негізінде
қылмыстық құқық бұзушылық құрамының болмауына байланысты тергеу тоқтатылды. Бірақ әскери қызметшілердің денсаулығын сақтау мәселелерінде жеткіліксіз бақылау үшін әскери бөлім командирі мен 5 офицер сөгіс алды. Өтемақыларға келетін болсақ, Андрей Раку мүгедектік туралы анықтамада мүгедектіктің себебі көрсетілмесе, 50 айлық есептік көрсеткіш бір жолға ақшалай өтемақы алуға құқылы болар еді. Сот шешімінің дәлелді бөлігіне сәйкес, ол өзінің денсаулығын бақылауға және оны жақсарту бойынша шаралар қабылдауға міндетті болды. Сонымен бірге сот армиядағы нақты әскери қызмет жоғары қауіптің көзі емес деп есептеді, сондықтан талаптарды қанағаттандырудан бас тартылды. Андрей де оның анасы да сот шешімімен келіспейді және апелляцияға шағымдануға дайындалып жатыр. Өйткені әскерден оралғаннан кейін мүгедек болуы өрескел жағдай. Андрей де анасы да шарасыздықтан қапа. Дидар Қалқатай, Ирина Нинашева, 5-ші арна. Тағыда үш ауданда жаңа медициналық нысандар пайда болады. Қарағанды облысында ауылдың денсаулық сақтауды жақсарту республикалық жобасы аясында 92 нысанды тұрғызу жұмысы жүргізілуде. 14 ғимарат өткен жылы қолданысқа берілді. Ал биылғы жылы Қарқаралы, Шет және Бұқар Жырау өңірлерінде тағы 27 нысанның құрылысы басталды. Ауылдық денсаулық сақтауды жаңғырту жобасы ауылдық елді мекендерді бекітілген нормативтерге сәйкес алғашқы медициналық санитарлық көмек ұйымдарымен қамтамасыз етуге негізделген. Осы мақсатта Қарағанды облысында ауылдық денсаулық сақтауды жаңғырту ұлттық жобасы аясында 3 жылда 92 нысан тұрғызу жоспарланған. Атап өтсек, 47 медициналық пункт, 34 фельдшерлік акушерлік пункт, 11 дәрігерлік амбулатория. Былтырғы жылы өңірімізге қарасты елді мекендерде 14 нысан қолданысқа берілді. Биылғы жылы 78 медициналық мекеме салынуы тиіс, деді денсаулық сақтау басқармасының басшысы. Карагандинская область будет построена 90. Биылғы жылы құрылысы жүргізілуі тиіс 78 нысанның бұл күнде 27 нысан бойынша құрылыс жұмыстары басталды. Қалған нысандар бойынша конкурстық үдерістер жүргізілуде. Аталмыш жұмыс тұрақты бақылауымызда. Біздің барлық елді мекендерде медициналық мекемелер салу жұмысы қолға алынды. Ауылда денсаулық саласын жаңғырту жобасының екінші міндеті ауыл тұрғындарына уақытылы шұғыл медициналық көмек көрсету. Осы орайда Теміртау мен Балқашта жаңғыртылған ауданаралық ауруханалар қолданысқа беріледі. Ол ауруханаларда инсульттық орталықтар, перинаталдық орталықтар, сондай-ақ травматология, хирургия бөлімшелер орналасып, онда заманауи зерттеу құрылғы аппараттары да қолжетімді болады, деді басқарма басшысы. Ауылдық медицина нысандарын кадр мамандарымен қамтамасыз ету, дәрігерлерді ауылдық жерлерге тарту үшін Қарағанды облысында көтерме жәрдемақы көлемі ұлғайтылды. Сондай-ақ қызметтік тұрғын үй бөлінеді. Мәселен, Теміртауда дәрігер тапшылығы мәселесін шешу үшін 35 пәтер беріледі. Балқашта дәрігерлер үй ретінде бір ғимаратты қайта құру жұмыстары жүргізілуде. Соңғы 3 жылда денсаулық сақтау жүйесіне 500-ге жуық медицина кадрлары тартылды. Өткен жылы ауылдық өңірлерге 63 дәрігерлер келді. Биылғы жылы осынша дәрігерлер күтілуде. Алқалы жиын барысында облыс әкімі әлеуметтік желіде Бұқар Жырау ауданындағы медициналық мекеме құрылысы жайында туындаған мәселе төңірегінде құрылыс басқармасына сауал жолдады. Объектіні біз енді былтыр жазын соңында бастап, сол қыс маусымында аяқтадық. Сонда қыс аяқталғаннан кейін управление здравоохранения денсаулық сақтау басқармасының мердігердің өкілдерімен біздің басқарманың өкілдері шығып дефектіні ақ жасап мердігерге уақыт бердік, сол бірінші маусымға да бүкіл жаңа көрсетілген кемшіліктерді қалпына келтірді. Қазір енді 3 жылдық мерзім гарантиясы бар. Сондай ақаулар шығып отса, 3 жылдың ішінде мердігер өз қаражаты есебінен жаңа ақаулар жояды. Облыс әкімі Ермағамбет Бөлекбаев медициналық мекемелерді тұрғызғанда ең алдымен жұмыс сапасын қатаң қадағалауды тапсырды. Бұған басқарма басшыларымен қоса қала аудан әкімдері тікелей жауапты. Аймақ басшысы ұлттық жобаны уақытылы іске асыру жөнінде де жауапты шенеуніктерге міндеттемелер жүктеді. Бақыт Күлматуова, Шалқар Алтынбеков, Данил Заславский, 5-ші арна. Эверестте естелік ретінде сықпа құрт қалдырып кетті. Алғаш рет қарағандылыға ел адам әлем шыңын бағындырды. Жер бетіндегі ең биік тауға шыққан әуесқой альпинист Жәмиля Баширова. Адамдардың өліміне себепкер болған Эверестті бағындырудағы мақсаты қандай? Келесі сюжеттен көріңіздер.
Мне кажется, это мечта любого. Меніңше, бұл тауға барып, шыңына шығу кез келген адамның арманы. Еңбек тауға шығуды ойлап, 22-ші жылы мен бұны жасай аламын деген ойға келдім. Джамиля ешқашан спортшы болған емес. Алғаш рет пандемия кезінде тауға шыққан содан соң жаңа хобби оған ұнап биікке өрмелеуге әуестене бастаған. Кейін Алматы тауына барып, содан кейін Қырғызстандағы Ленин шыңына шыққан. Кейін Канада және сайып келгенде Тибет пен Непал арасындағы Эвересті бағындырып отыр. Эвересте 300-ден астам альпинистің қаза тапқаны Джамиляны қорқытпады. Бұл өте қымбат болды. Ол демеуші таппаған соң пәтерге деп жинаған қаржысын жұмсады. Өрмелеу өзі 65 000 доллар тұрады. Сонымен қатар гидтердің қызметтері және байланысты шығындар үшін 10 000. Бірақ 8 300 метр деңгейге көтеріліп, Жәмиля желдің әсерінен кері қайтуға мәжбір болды. В итоге я шла, плакала. Мен жыладым, үйе қайтамыз деп ойлап жаман болдым. Кандыматқа 9:43-те ұшып келген біздің жақын досымыз осы уақытта болған. Ол бізге сол кезде айтты. Жігіттер екінші әрекеттің мүмкіндігі бар деді. Екінші әрекет ол тегін болмады. Алдымен олар бұл 5000 доллар тұрады деп айтты. Нәтижесінде оттегінің өзі 23 000 доллар болды. Менің екінші әрекетіме ақша болған жоқ. Нәтижесінде менің досым Александр Бахман маған сыйлық берді. Ол қазір Германияда тұратын этникалық неміс, бірақ Қостанайда, Қазақстанда дүниеге келген. Менде ақша жоқ екенін көріп, бірақ мен оны қатты қаладым. Ол маған екінші әрекетке 23 000 доллар берді. Нәтижесінде Жәмиля Баширова әлемнің ең биік шыңына 8848 метрге көтерілді. Көтерілу түнде оттегі маскасымен жүрді. Қыздың айтуынша, шыңдағы температура минус 40-45 градус, тіпті телефонды шығарып, суретке түсіру өте қиын болған. Өйткені киім мұздап кеткен. Ол ашаршылық пен саяси қуғын сүрген құрбандарын еске алу мақсатында қазақтың сықпа құртын Эверестте қалдырды. Я готовила, что это будет очень сложно. Мен дайындалдым, бұл өте қиын және ауыр болды. Мен барлық күшімді салдым. Біз сол жерге түнгі сағат 3:00-де келдік. Ештеңе көрінбейді, мүлдем қараңғы болды. Жәмиля 45 жаста сүт зауытында технолог болып жұмыс істейді. Оған дейін Қазақстанның үш тұрғыны ғана Эверестке көтерілді. Біреуі тіпті кеңес заманында болған. Алайда альпинист ешкіммен бәсекелескісі келмейді және жаңа жорықтарды жоспарлайды. Ол тауларда мүлдем басқа энергия, сұлулық және өзін-өзі қанағаттандыру сезімі бар екендігін айтады. Міне, сіз толығымен төмен түскенде бұл керемет. Сізге қазірдің өзінде қиын, өйткені түсу әлдеқайда ауыр, көтерілуден гөрі. Және қазірдің өзінде күш аз, және сіз бірнеше сағат ұйықтамайсыз. 12 немесе 15 сағат жүресіз. Сіз одан да көп ұйықтамайсыз. Өйткені оған дейін сіз бір күн ұйықтамайтынсыз. Мен оны бір нәрсемен салыстыра алмаймын, бірақ бұл шынайы. Бұл сіздің жұмысыңыздан ләззат алу сезімі. Таулар тазартады, тыныштандырады. Бұл керемет қайта жүктеу, адамның энергияға толуы. Тауларда жаман адамдар жоқ, дейді Жәмиля. Ол көптеген жаңа достар тапты, туыстар алды мен оның құмарлығына қарсы болған. Бірақ ол оларды алаңдамай позитивті ойлауды өтінді. Бұл оған да оларға да көмектеседі, дейді шыңға өрмелеуші. Дидар Қалқатай, Ирина Нинашева, 5-ші арна. Қарағандылықтар жеңіс тұғырында шаһарымыздың құрама командасы гандболдан ұлттық мектеп лигасының республикалық кезеңінде бірінші орынға ие болды. Жарыс турасында тілшіміз тарқатсын. Женіс табандылық пен еңбектің жемісі. Узақ уақыт бойы 32-ші мектептің құрама командасы гандболдан өтетін жарысқа тыңғылықты дайындалған. Соның нәтижесінде Астана қаласында өткен сайыста топ жарып, үздік шықты. Заряженными ехали. Біз жарысқа жеңеміз деп бардық, себебі облысымызды жерге қаратқымыз келмеді. Оның үстіне мектептен де қолдау өте жақсы болды. Барлығы сенің дайындығыңа байланысты. Сен 2 жыл жаттығып бірінші орын алуың мүмкін, 5 жыл жаттығып ештеңесіз қалуың да мүмкін. Қарағандылықтардың басты қарсыласы Павлодар облысының құрама командасы. Десе де үздіксіз жаттығулар мен жеңіске деген ұмтылыстың арқасында біздің спортшылар жеңіс тұғырынан көрінді. Подготовка шла, дети, они... Балалардың позитиві ұнайды, оларға жаттығуға да жарысқа да жігерленіп қатысуда, ешбір қателікті құрбос жібермейді. Ылғи өз шеберліктерін шыңдап отырады. 32 мектепте бәрі гандбол спортына әуестенгендіктен жарысқа қатысуда оңай болған сияқты. Алайда біздің спортшылар бұл жеңіспен тоқтап қалмайды, себебі әрбір жеңіс тағы бір үлкен белестерді бағындыруды талап етеді. Осыған орай біздің гандболистер күн сайын демалысы жаттығулар жасап, шеберліктерін шыңдауда. Жақын арада Ақтөбе қаласында 2008 жылға оқушылар арасында жарыс өтпек. Дайындық қызу, енді спортшыларымыздан тек жеңіс күтеміз.
Ақсәуле Еділқызы, Равиль Валеев, 5-ші арна. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Жаңалықтар топтамасын біздің әлеметтік желілерімізден де көре аласыздар. Біздің аккаунттарымызға жазылып, 5-ші арна жаңалықтарынан хабардар бола отырыңыздар. Назарларыңызға рахмет, эфирді жүздескенше сау болыңыздар.